Халық пен биліктің арасында алтын көпір болып қалыптасқан оңтүстік өңіріндегі қалам ұстаған қауымның бір қатар майталмандары бүгін марапат төрінен көрінді. Жиын барысында отандық журналистиканың дамуына елеулі үлес қосқаны және ұзақ жылғы жемісті еңбегі үшін Айғақ телерадио компаниясының бас редакторы Ұлжан Қасым Жанқызы Қазақстан журналистер одағының құрмет грамотасымен марапатталды. Қазақстан Республикасы журналистер одағы Шымкент қаласы филиалының төрағасы Уәли Қыдыр өз сөзінде бақ өкілдеріне халықтың қуанышы мен ауырпашылығын бөлісіп, ақиқаттың эталоны болып, қаламдарыңыз мұқалмай сөзден сүрінбей абыройға бөлене беріңіздер деген ыстық лебізін жеткізіп, ақпарат айдындағы әріптестерін кәсіби мерекесімен құттықтады. Шерхан ағамыздың айтқан кеңесі бар, журналистің аталаған алтын жеген жандақ деген. Бұл нені білдіреді? Бұл аталаған алтын деген осы қоғамның елдің мүддесін қорғап, қалам арқылы жаңағы жететін жеріне жеткізіп айтып жүрген қарапайым халықтың журналистер қауымы жылына рет бір келетін мерекеде бүкіл журналистерді, әріптестерімді құттықтаймын осы мерекемен. Тек қана елдің мүддесі үшін жасап жатқан еңбектерінің жемісін көрсін дейміз. Жылына бір келетін мереке, екі үш күн осындай мерекелік сезім пайда болады да ары қарай қайтадан жұмысқа кірісіп кетеміз келесі жылдың 28 маусымына дейін. Сондықтан осы жылына бір келетін мерекеде бір бірімізге аға туыс бауыр екенімізді сезініп, басымыз аман болсын, бауырымыз бүтін болсын, еліміз қарыштап дами берсін, елге жағымды жаңалықтарды жариялай берейік бәріміз. Рахмет.